Алдағы мемлекеттік қызметшілер күніне орай сала мамандары арасында облыстық спартакиада бастау алды. Қала мен аудандардан жиылған спортшыл қызметкерлер бірінші кезеңде волейбол мен үстел теннисінен сынға түсті. Бірінші болып әділет департаменті мен облыс бойынша соттар әкімшісі командалары бақ таластырды. Білікті мамандар спорттан да кенде еместіктерін көрсетті. Ойын қызу қарқынмен басталды. Командалар бір-бірінің алаңына допты алма кезек шегеше қадауда. Жақсы дайындықпен келгендері айтпаса да түсінікті. Сонымен соттар әкімшісі мамандары озып кетті. Олар қарсыластарын 2-0 есебімен жеңді. Работаю более 10 лет. Суд саласында еңбек етіп жүргеніме 10 жылға жуықтады. Спартакиадаға жыл сайын қатысамын. Осы жолғы қарсыластарымыз мықты екен. Бірақ біздің команда шапшандығымен, әрі ұйымшылдығымен ерекшеленді. Жалпы жарыста Петропавл қаласы мен 12 ауданнан 34 команда бақ сынады. На данный момент проводится первый этап. Спартакиаданың бірінші кезеңі өтіп жатыр. Қатысушылар спорттың екі түрінен, үстел теннисі мен волейболдан сынға түсуде. Келесі кезеңде ойыншылар 5 спорт түрінен жарысады. Мемлекеттік қызметкерлер арасындағы спартакиаданың екінші кезеңі мамыр айында өтеді деп күтілуде. Финалдық кезеңде жиналған барлығы ұпай есептеліп, жеңімпаз анықталады. Самал Жүнісова, Вадим Ударисов, МТРК.